Австрияның кез келген орта статистикалық азаматы жылына бірнеше мың евро үнемдейді. Яғни жергілікті тұрғындар су мен жарықты тек қажет кезде ғана қолданады. Қоғамдық көлікке қатысты жағдайда солай. Олар мемлекет тарапынан ешқандай көмек күтпейді. Бұл жайында толығырақ тілшіміз әңгімелейді. Горица Томич күнделікті дүкенге барғанда тауардың сапасынан бұрын бағасына қарайды. Алайда оның негізгі ішкі қасиеттерді назардан тыс қалмайды. Ал арнайы акциялардың үстінен түссе ол үшін үлкен қуаныш. Әр аптаның соңында үлкен дүкендерде акция жүреді. Мәселен, ірімшіктің не еттің бағасы төмендейді. Менің ойымша мұндай мүмкіндікті барынша қолданып қалу керек. Вена кәрі құрлықтағы ең қымбат қалалардың бірі саналады. Сәйкесінше жергілікті тұрғындар үнемге әбден үйренген. Мәселен, бұнда адамдар қымбат көлік немесе бағалы телефон алуға талпынбайды. Керісінше, тек қол жетімді нәрселерді ғана сатып алады. Австрияда барлығы үнемдейді. Мәселен, менің өзім көбіне қолданылған заттарды сатып аламын. Айталық, жақында диван алдым. Әрине, жаңа емес, бірақ әлдеқайда арзан. Бізге үнемдеуді бала кезімізден үйретті. Мәселен, мен мейрамханаларға өте сирек барамын, көлігімде жоқ. Тек жергілікті тұрғындар ғана емес, қала қонақтары да осы жағдайға тез бейімделіп кетеді. Мәселен, Александр Ямковой Венаға осыдан 3 жыл бұрын ғана келген. Осы аралықта шағын дәмхана ашып үлгеріпті және қожайынның өзі осында қызмет етеді. Есеп қисап жұмыстарын өзім жүргізем. Бұдан бөлек сатып алу, тауар қабылдау және ғимаратты жинау сияқты мойнында міндеттер бар. Австрияда ақшаны шашып төгіп шалқып жүргендерді емес, оны көбірек үнемдегендерді жоғары құрметтейді. Қызығы сол, Австрия астанасында көлік кептелісі деген өте сирек кездеседі. Жергілікті тұрғындар көбіне метро, автобус, трамвай сияқты қоғамдық қатынас құралдарымен жүреді. Бұл да осындағы адамдардың қаншалықты үнемшіл екендігін көрсетеді. Қазір бұл елде бар болғаны 8,5 миллион адам тұрады. Соған қарамастан кәрі құрлық елдері арасында көптеген экономикалық белгілер бойынша көш басында. Аслан Қаженов, Артем Истомин, 24 KZ, Вена, Австрия.